Сәлеметсіздер ме 7 сынып оқушылары? Қысым бөлімі бойынша жиынтық бағалаудың 3-ші нұсқасын түсіндіретін боламын. Оқушылар қажет болса каналында бірнеше нұсқалары және осы физика пәнінен бөлек алгебра және геометрия пәндерінің БЖБ және ТЖБ талдау сабақтары бар. Каналға өтіп қажетті сабақтарды қарасаңдар болады. Ал енді оқушылар бұл БЖБ-да 3 тапсырма беріледі және жалпы балл саны 9-ға тең. Бірінші тапсырмасы берілген құралды аты, құрал неден тұрады. Оқушылар, суретте берілген құрал поршенді су сорғысы, ол негізінен келесі бөліктерден тұрады: цилиндр, поршен, қақпақшалар, құбырлар және шүмек. Келесі тапсырмасы берілген суреттерді салыстырып, қай жағдайда қысымды сезуге болады? Жауабыңызды түсіндіріңіз. Оқушылар, мұнда менікі бірінші жағдай, екінші жағдай деп жазып қойдым. Бірінші жағдайда себебі қатты денелер қысымды тек бір бағытта таратады. Яғни берілген бағыт бойынша қолға қысым түсіріледі. Келесі тапсырмасы артық алқаның күмістен жасалған тексеру үшін оның салмағын ауада және суда өлшеді. Өлшеу нәтижелері: ауадағы салмағы 19 ньютон, ал судағы салмағы 18,5 ньютон. Алқаның күмістен жасалған тексеру үшін келесі шамаларды анықтау керек. Яғни оқушылар, мұндағы 4 шаманы анықтаймыз. Және 5-ші тапсырмасы кесте бойынша тығыздық бізде, яғни күмістің тығыздығы 10.500-ге тең, артық қандай нәтижеге келгенін анықтаймыз. Оқушылар, ең алдымен алқаның массасын есептейміз. Ол үшін дененің салмағын, яғни дененің ауадағы салмағын бөлеміз G-ға. 19 ньютонды бөлеміз, G бізде 10-ға тең. Сонда тең болады 1,19 килограммға. Енді келесі екінші тапсырмасы бойынша кері итеруші күшті есептейміз. Ол үшін ауадағы салмақтан азайтамыз судағы салмақты. Азайтқан кезде оқушылар тең болады 0,15-ке. Келесі үшінші тапсырмасы көлемді есептейміз. Ол үшін кері итеруші күштің формуласынан түрлендіріп аламыз. Кері итеруші күшті табу үшін сұйықтың тығыздығын, G-ді және көлемді көбейтеміз. Осы формуладан көлем табатын болсақ, кері итеруші күшті бөлеміз сұйықтың тығыздығы мен G-дің көбейтіндісіне. Сұйықтың тығыздығы, яғни судың тығыздығы 1000-ға тең. G-ді 10 деп алайық. Кері итеруші күш 0,15-ке тең. Сонда біз 0,15-ті бөлеміз 10.000-ға. Оны былай алсақ болады: 0,15 көбейтілген 10-4 дәрежесі метр куб деп алсақ болады. Енді тығыздықты есептейміз, яғни алқаның тығыздығын есептейміз. Ол үшін алқаның массасын бөлеміз көлемге. 1,19 килограммды бөлеміз 0,15 көбейтілген 10-4 дәрежесіне. Сонда оқушылар, мұнда біз 1,19-ды бөлеміз 0,15-ке, көбейтеміз 10-4 дәрежесіне. 10-4 дәрежесі бөлшектің алымына плюс 4 дәреже болып ауысады. Сонда көбейткен кезде тең болады алғаның тығыздығы 38.000-ға. Енді кесте бойынша бізде күмістің тығыздығы 10.500-ге тең, ал бізде шыққан тығыздық, яғни алқаның тығыздығы 38.000-ға тең болды. Алқаның тығыздығы мен күмістің тығыздығын салыстырамыз. Бізде алқаның тығыздығы көбірек болды. Енді артық қандай нәтижеге келген жазамыз. Артық алқаны сатып алмайды, себебі оның тығыздығы тиісті тығыздық мөлшерінен көп. Демек, ол алқа жасанды. Яғни тығыздығы көп металдан жасалуы мүмкін. Оқушылар, түсінбеген сұрақтарың болса, немесе қандай да бір түсінбеген есептерің болса, пікірге жазып қолдасаңдар болады. Каналға жазылуды лайк басып, жеке өздерінің пікірлеріңді қалдыруды ұмытпаңдар. Сау болыңдар.